Сенің бай досың. Жақсы, бәке, 2 сағаттан кейін күтемін онда. Неғылшы, гостиницаны жалдап аласашы. Бір номер алайын ба, мәке? Жоқ, ой, полный гостиницаны жалдап алсай, ішінде Тұрсынбайкамен жүре беретіндей. Болды, мәке. Ферраримді от алдыршы мен. Феррариңізді өткен жолы ішіп отырып, жиеніңізге беріп жібердіңіз ғой. Онда Ламборджинимді от алдыршы. Ламборджиниді оның алдыңғы күні ішіп отырып, бөлеңізге беріп жібердіңіз. Онда мына Поршымды от алдыра сал онда. Кеше ішіп отырып, маған аударып қойдыңыз ғой, басеке. Не қалды сонда менде? Оңай ғой, басеке. Бүгін анау жеңгелердің туған күні ғой. Қай жеңгеміз? Анау африкалық комбо бомба ше. Былтыр туған күнінде фламинго сыйлағам. Ұнатпады. Сол биыл жираф сыйласам ба деп жатырмын. Неменеге жираф? Тәттіні жақсы көреді ғой, ана жирафты сауып, әмендемшеп отырады деді. Е, әдемі. Мәке, сіз энергетичный болып жүресіз ғой, сыры неде? Ой, күніге таңертең бегемоттың сүтіне шомыламын. Кешкісін пингвиннің сүтіне шомыламын ғой, ваннаны толтырып қойып. Ой, қойыңызшы, мәке. Не? Пингвинде сүт болмайды ғой. Ой, әкеліп береді ғой, мен айтамын ғой. Ей, оны айтып жатқан жоқ та, тестостерон мықты же, қатын бала шығады, бала шаға көп деп солай Ай, айтады. ей, ей, витаминдер ішемін ғой оған. Сізге негізі февраль 30-ынан біту керек болған дейді ғой, иә? Сіз екен ғой, 2 күн алып тастаған, неғып өйттіңіз? Ой, қай бір жыл анау кездесуге баратын болып, марттың 1-іне балдар билет алып қойған ғой. Сонымен күткім келген жоқ 2 күн ше. Февральдың 2 күн алып тастағансың ғой. Ой, қалып кетті кәлем. Сенің фантастик родной. Қызымды подъездге шығарып салып, артыма қарап қалсам, 50 бала тұр ғой. Е, мына үшін анау мынау дейді, жабылайын деп жатыр, короче. Тұрамын да, жай курткам алдын ашамын, екі шетінде мина бар ғой менде, білесің. Минаны көрсетемін, е, жеге, қазір мына екі сымды қосатын болсам, 51-іміз де жоқ болып кетеміз, мына бір екі дом күйіп қалады деймін. Бытырап қашады ғой, короче. Короче, ауыл жақта моладан бір елес көремін ғой. Ой, елес фигня. Мен 5 ай елеспен тұрғанмын ғой. Натуре ма? Не, кәдімгі күніге таңертең тұрып, екі адамға тамақ істеймін, өзім жеп кетіп, шығып кетемін, ол жеп алады. Кәрі кісінің елесі ғой. Біздің батя бар ғой, жекежанмен араласқан ғой кезінде. Қой, мынау өтірік. Е, еркекші, туған күнінен андай ішінде кесіртке, жыланы бар арақ әкеліп берген ғой. Е, онда неге киноға түсіп, танымал болып кетпеген? Жоқ, киноға шақырған ғой, жүрсей, түсірейік деген, бірақ андай жұмыстан жібермейді деп, батя өзі тормозит, бармай қалған. Алдын балық аулап отырсам, короче, жағалауға жаймен русалка келеді ғой, ойлан. Қойшы, русалка деген жоқ қой. Е, еркекше, брат, кәдімгі русалка келді, мына жерге дейін кәдімгі несі бар, мәнесі бар, ары қарай балық болып кетеді да. Ей, шошып кетемін да, барып балдарға айтайын деп жүгіріп барып келсем, записка тастап кеткен ғой. Осы жерге келіп тұрыңдар, бұл жерде сазан балық, жылан балық көп түседі деп. Сосын сенбейді балдар ше. Бір аптадан кейін келіп едік, сазан балық, жылан балық қырдық қой, анау русалканың айтқанындай бар екен. Мына жерге граната ұшып келеді, жарылып кетеді да, жүрегім шашырап бара жатқан жерінен жиналып, қалтамда постоянно көк изолента жүреді ғой мен. Резко ана жүрек тұсында көк изолентамен байлап тастаймын да, ертесіне ЦОНға справка жасатуға барамын, без очередь кіріп кеткенсің Е, ғой. қой, е, мынау өтірік. Ей, еркекше, еще 2 минутта бүкіл тірлігін бітіріп алды. Соннан ба? Иә, цоннан. Е, кет. Сенің жынды класстастарың. Апай, Асқар екеуміз «Я хотя бы» деген ойын ойнаймыз, баста. Мен хотя бы класстағы Айдананы жақсы көрмеймін. Мен хотя бы класстағы Айбекті жақсы көрмеймін. Балдар, мен сумкамнан 5000 теңге жоғалды. Кім алды, орнына қойып қойсын. Қазір камерадан қараймын әйтпесе. Камерадан қараймын дегенде, апай, ол ақшаны жаратып қойса ше? Жаратып қойса ше дегенде, буфетке барып, қарыздарын төлеп, шай пай алып деген сияқты ғой. Вдруг деп жатырмын енді, біреу сөйтуі мүмкін ғой класстағы ше. Апай, неге өйтіп қарап тұрсыз? Ой, жаратқан жоқпын, жаңа жерде жатыр екен, мынандай болып тұр буфетте қарызымыз. Так, математикадан 90-дық балаларымды айтып шығайын. Айдана 5, Асқар 5. В общем, бәрі 5, тек Медетте ғана 3 шығып тұр ғой. Неге, апай? Мен сабаққа келіп жүрмін, неге? Алты алтының қанша? 66. Жеті жетінің? Жеті жеті 77 болады, болды. Оны бәрі біледі ғой, апай. Неге 3 маған? Медет, сабақ айт. Апай, мен дайын емеспін. Отыр, 2. Апай, сізді алдым дыш ағаймен. Әй, болды, 4. Иә, не дыш ағай? Дыш ағаймен қол ұстасып кетіп бара жатқан апай. Күйеуі ғой. Күйеуі ма, не? Неғып қорқып жүр менен? Сенің бай досың. Аха, құрбақа, жақсы, аха, жақсы. Басеке, машина алғансыз ба? Ой, жаңа сені күтемін деп қатып қалдым ғой. Кішкене жылынып тұрайын деп сатып ала салғансың ғой мынаны. Жылынып алып түсеміз да қазір. Қазір зданияларды салмайсыңдар ма енді? Антарктиданы кішкене мұздарын қатырып, Сахараға құмдар шашып, Африканы сәл ысытып деген сияқты ғой жаңа. Е, басеке, ақшам бар деп бәріне араласа бермейтін шығарсыз. Дәурен. Мыналардың бәрі Адамдар ғой, басеке. не істеп жүр бәрі? Зат алады бәрі. Ана кісіге неғып барып отыр? Касса дейді, оны төлейді ғой, ақшасын төлеу керек қалғасын. А, алғаннан кейін төлей ма, не оны? Мен неғып төлемеймін? Артыңыздан біз төлейміз ғой, сіз шығып кеткен. Өздерің төлейсің ба? Өзім бір бәле алып төлеп қояйыншы. Сенің бай досың. А, өзінің охраннигін ұрған дейсіз ба? Ой, адам сыйламайды екен да ол. Олар да адам ғой енді. Ой, жақсы сонда, мақұл. Хабарласам ғой мен. Тауда жүрген ба, тауда? Қарындас, маған бір бегемоттың бетінен сорпа ыстық, одан кейін ана жираф пен түйенің мойнын бүйтіп орап, чечил жасап әкеліп берші. Алло, Эдвард. Маған Антарктидадан бір төрт пингвин, екі итбалық, үш ақ аю салып жіберші. Бір жақта ана кішігірім атмосфера сезілмей жатыр да. Алло, алло, суыққа қатып қалды ма, не алды Эдвард? Е, бүйтіңдерші, мынау айналаның бәрі аппақ, көзді ауыртып жіберді да. Күннің яркісін сәл түсіріңдерші. Болды, болды, басеке. Аха. Дәурен, түсір. Давай да, кішкене, кішкене. О, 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 е, нормально, нормально. Соғысқамаңдар, е, кішкене түсіріп қойып жатқан ғой. Сенің охранник роднойың. Ал. Тегін алып кете берші бәрін. Қойшы. Иә, бүгін бізде акция болды, бәрін тегін. Натуре ма? Натуре. Рахмет, братан. Е, абай, мен сені айтпақшы, сөйлесіп қойдым. Сен жұмыста қалатын болдың. Коллективпіз. Жұмыста қалатын болдым ба, не? Иә. Брат, апарасыңдар да, машинаның артына салып, ауылға айдай бересіңдер. Хорошо, ей, ей, әкел. Ертерек тасымайсыңдар ма осыны? Грузчиктер ғой, басеке. Просто ана түнде тасып тастайық, бір бәле дейді да. Жабық магазин бар. Не істеп жатсың? Ей, не істеп жатсың? Ей, алып жатыр қой. А, алып жатсың ба? Ойбай, бастық айтқан ғой, просто жұмыс оперативный, кооперативный болып жүргендей, углеродный, антикрепиновый болып жүр деген ғой, короче. Да? Бірінші күн ғой бүгін, жұмыста активный болып жүрген ғой. Ала бер, ала бер, ала бер, төртеуін ал. Болды, шүкір. Қазір 24-те 7 магазиндемін ғой. Не ішемін, не жеймін, қай жерге түкіре саламын? Звондаймын там. Не ғой, аналар реттеп қойып жатқан ба сроктарын, бәрін. Жаңа келген товар ғой, печенье деп қоясың. Үйде жалғыз қалғанда. Ей, жас жігіт, көпті көрген бізге сен. Қателестің, шын бақыт ол қыз десең, сүймеді ме, бірақ сілте қолыңды, сүйетіні табылады іздесең. Ей, жас жігіт, деп қасында. Ақ бота көркем белден асып, қалықтап бара жатыр, адамдар күтіңдер аңсағанын, оралар қарада тұр. Әне, негізі былай дерзкий жігітсің ғой өзің. Мен ба? Біле алмаймын. Оу! Оу! Кешірім сұраймын. Не болды? Жоқ, не болды? Үй тапсырмасын кезінде қалай оқыдым? Так, кішкене сабақ оқып тастайын. Ертең не сабақтар еді? Күнделікті ашып қарап жіберейін. Так, ертең вторник, жоқ, понедельник, бірінші сабақ әдебиет. О, әдебиеттен ертең мектепке барамын да, сол жерде оқып айтып бере салам. Одан кейін математика, қыздардан есепті көшіріп бере салам. Одан кейін биология. Биологиядан дерзкий тақырып, ол фигня. Так, одан кейін химиядан практикант апай келеді, нормально. Одан кейін физикадан ішім ауырып тұр деп қайтып кете саламын ғой примерно. Болды ғой, сөйтемін ғой, иә. Так, болды онда, ертең сабаққа дайын екенмін ғой, барлығын қатырып қойдым. Сенің жынды класстастарың. Ей, не тағып алғансыңдар? VR очки бар ғой, VR очки. Сенікі VR ма, не? Иә. Менікі шаңғынікі ғой ше. Бәсе, бүйтем, бүйтем, шықпайды. Берші. Еба, е, ешнәрсе жоқ. Медиат, тақтаны сүрт. Болды, ағай. Борап келші бар. Болды, ағай, қазір алып келемін. Мусор төгіп келші бар. Болды, ағай, қазір. Босай, черт. Чертыңыз артық болды, ағай, енді. Е, жап аузын, мал. Осы классқа асырап алған сияқтысың мен. Айдана, жүрсек, күресейік та. Ей, Асқар, читай. Народ не может быть Ей, кіріп кетсең кітапқа. Оқышы өзің. Народ не может быть, е, мына тартады екен. Ағай, грант ҰБТ ға 4 ақ ай қалыпты ғой, ертерек дайындалу керек. Қай жақта дайындаламыз? Ай плюсте. Ай плюске барамыз ба? Конечно. Біздің мектеп керек емес, по идее. Ей. Ағай, біз Асқар екеуміз Ай плюсте дайындалып жүріп, соны айтайын дегеніміз ғой, вообще мектепке келмей ақ қойсақ бола ма, сол жақта дайындала берсек деп. Шық класс. Райондағы братандар. Братик, қалай? Слово пацана. Слово пацана? Берге ше. Ей, иди ты, чушпан, бля. Дұшпан дей ма? Ей, чушпан бой. 2007-лер сериалға тойып алыпты. Е, бергеш. Е, братан, сен списоктан көрдік қой кеше. Удостоверениеңмен бірге тұр ғой, братан. Ой, не қой. Е, мойындашы, е, братан. Айтса, братан, не алмай. Жоқ, е, ондай список қумаңдаршы. Е, магазинге қарыз екенсің ғой, тұрғы списогында. Е, магазин ба? Иә. Е, тиктоктағы списоктарда қорқып кеткенсің. Көтің бір ұстап қалды. Е. Не шулап жүрсіңдер, ә? Братан, мен шулап жатқан жоқпын ғой. Е, естіп жүрік қой, шулап жүрсіңдер. Братан, Асқар ғой шулап жатқан. Шулама деп айтсana. Братан, өзіне айтсайшы енді оны. Мен ғой шулап кішкене. Шулап жүретін да. Жоқ, сен бір екі қатты даусың естілмейді. Мынау жылқыңдап жаман шулайды да. Е, ана кепка таныс емес па, чадан? Жоқ. А, президенттің концертінде лақтырды ғой, қағып аласың Е, бер. қума, братан, ол ақ еді ғой. Ей, осы просто джинсы шалбармен жуып жіберген ғой, көк болып кетті. Че там? Е, а, сен братчикің, мен братчикімді ұрып жіберіпті. Ұрады. Е, ұрады дегеніңіз қалай ұрады? Сен де ұрады ол. Ұрады, братан. Мен де ұрады. Мынау жынды ма? Бәрін ұрамын мен. Бұл өзі келе салмады ма онда бүйтіп? Ена, ена. Тоқта, брат. Брат. Қашан үйленесің? Сенің охранник роднойың. Кім? Бауырым, інім. Вот. Інім, мына бастықтар звондап жатыр да бізге ше. Мына пешеходты суретке түсірмеңдер, башняның алдын тазалаңдар деп жатыр да. Бауырым, ана жаққа құрайсың. Don't touch me. No. Don't touch me. Shut up. No. Ей, қағады да кетеді. No. Don't touch me. Машина қағады да кетеді. No. Похуй маған да. Тұра беріңдер, түсе беріңдер. Бір қазір шестер, четырнашка ма келіп қағады да кетеді қазір. Похуй маған. Тамыр, сенде ана француз қыздардың номері жоқ па? Ана Друг вокруг, Тиндер, Миндер, ана бір сайттарда отыратын едің ғой? Иә? Иә. Жоқ, е, родной. Асфальт қойдық қой мына жаққа келіп. Родной, мен қазір 2 күн охранадамын, 2 күн сувенир сатып жатырмын Парижде. Иә. Давай. Давай, звони. 10 евро. Алмасаң сұрамасай. Түсінбейді бұл жақта. Брат, жаңа мен анау тамағым бар еді ғой банкіде. Сол ыссы жесе, қуырдақ қой, қуырдақ. Ащы бір нәрселер қосып. Осы қазір Парижде жүріп жатырмын өзім. Охрана, басына шығасың ба? Башына шықпайсың ба? Аттракцион. Любойны отырғызамын. Жоқ, нормально. Шүкір, Парижде бір үйім бар деп жүре берсей. Осы жақтамын қазір. Банкін тамақты ысытып алайын, ә? Кім, мына алдында?